Аманат өңірлердегі жобаларды іске асыру үшін партиялық жарнаның 20% қайтару тәжірибесін бастады. Бұл бойынша партия мүшелері алғашқы іс-шараларын өткізіп те үлгерді. Алматы облысында бақытты отбасы жобасы аясында көпбалалы 5 отбасыға азық-түлік табыс етілсе, Петропавлда арнайы мектеп-интернатының тәрбиеленушілері арасында ұлттық спорт түрлерінен жарыс өтті. Қайтарылған қаражатқа қажетті құрал-жабдықтар, сыйлық пен грамоталар сатып алынды. Бұл тәжірибе демеушінің көмегінсіз партия жобаларын іске асыруға мүмкіндік береді дейді ұйымдастырушылар.